19-ші қазан құтқарушылар күні қарсаңында облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы қызметін атқарған азаматтық қорғау полковнигі Бағдат Даниловты еске алуға арналған волейболдан турнир болды. Тоспа доп бәсекесі облыстық азаматтарды қорғау органдары арасында алғаш рет ұйымдастырылды. Оған бас аяғы 10 команда қатысып, мықтылар анықталды. Айта кетейік, Бағдат Данилов азаматтық болмысымен артында өшпес із қалдырған азамат. Темірдей тәртіп ұстанған ол, еңбек жолын өрт сөндіруші болып бастап, жауапкершілігі мол қызметке дейін көтерілген. Салада сатылап өскен Бағдат Данилов өз бағытынан таймай әріптестерінің арасында әрдайым спорттық сайыстар ұйымдастыруда белсенділік танытқан. Салтанатты шараға жиналған төтеншеліктер естелік әңгімелер айтып, арда азаматтың өнегелі өмірін өскелең ұрпаққа үлгі етті. Бағдат Жұмалы өз қатарын алды, әрдайым өзінің жауапкершілігін, адамгершілік тұрғыда атқарған, еліне адал қызмет еткен азамат. Ол кісінің қазасы отбасымен қатар әріптестер үшін де үлкен орын толмас қайғы болғаны бәрімізге белгілі. Елінің есінде қалған ағаларымыздың еңбек жолы әрқашан келер ұрпаққа үлгі болады. Есімдері әрдайым аталып, арнайы іс-шаралар арқылы еске алып құрметімізді білдіреміз. Жұмыс кезінде ол тек 3 миллион еді ғой, сондай жігіт еді. Өзінің қарамағында қызметкерлерге өте жақсы қарайды тұғын, жұмысқа жақсы беріп жұмыс жасайды тұғын. Волейбол спортына өте жақсы тұғын. Біздің вообще жаңағы апаның командасында жұмыс часта начальниктер болған кезде де осы балдардың барлығын біріктіріп неге волейбол спортына көп балдар тартатын тұғын.